Астанада 70-тен астам жоғары оқу орнының ғалымдары бас қосты. Онда қазіргі ғылымның өзекті мәселелері, атап айтқанда оқыту процесіне жасанды интеллект енгізу, экономика мен қоғамды статистикалық зерттеу, мәдениетаралық коммуникация, төмен көміртекті даму сынды мәселелер талқыланды. Сонымен қатар ғылыми орталықтар арасындағы ынтымақтастықты нығайту бағытындағы жұмыстар пысықталды. 21-ші ғасырдың іргелі ғылымы мен басымдықтары деп аталатын жиын Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекет университетінің 270 жылдығына арналған білім ордасының Қазақстан филиалы ұйымдастырған шараға отандық университеттердің ғана емес Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстанның жоғары оқу орындарындағы жетекші ғалымдары қатысты.